Сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін көкөністерді қысқа дайындап қатырамыз. Ең алдымен мен қызанақ, болгар бұрышын және байдалыны қатыратын боламын. Ең алдымен көкөністерді жақсылап жуып, сыртын құрғатып аламыз. Сырты құрғап жуылған болгар бұрышын ішін тазалап аламыз. Көкөністерді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша турасаңыздар болады. Мен қызанақты бірден пиццаға қажетті пішінде турадым. Қатыратын ыдысымызға пергамент қағазын орналастырып, қызанақты дәл видеодағыдай жеке-жеке қойып шығамыз. Болгар бұрышын мен екі пішінде турадым. Бірін ұзынша, бірін майда төрт бұрышты етіп турап алдым. Болгар бұрышын дәл видеодағыдай орналастырсаңыздар болады. Бір-біріне қатты жабыспайды, бірақ қалың болып орналасып кетпеу қажет. Барлық көкөністерді турап орналастырып болған соң, мұздатқышқа 24 сағатқа салып қатырамыз. Менің көкөністерім мұздатқыштан алынды, шығарып алдым. Барлығы дәл осы видеодағыдай қатты, шамалы ғана жабысты. Енді өздеріңізге қажетті салафанда немесе арнайы пакетиктерге көкөністерді жеке-жеке салып, қайтадан мұздатқышқа саламыз. Бұл көкөністерді қыстың күні пайдаланған кезде дәл осы күйі ерітудің қажеті жоқ, бірден алып қолдана бересіздер.
біздің көкөністер қысқа дайын. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз мен үшін маңызды.